Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Кука Геймер арнасы. Достар, біз бүгін Итс Қазақстан серверінде ойнайтын боламыз. Менің жанымда Батончик және де Алиш. Амандасып қойыңдар. Ассалаумағалейкум, достар. Құрметті көрермендер, сіздермен бірге мен, Флойд Майвезер. Достар, біз бүгін Итс Қазақстан серверінде ойнап, ақша жинап ойнайтын боламыз, короче, дамитын боламыз. Достар, видео көп шықпай кетті, сол үшін кешірім сұраймын, өйткені бізде сабақ болды, сабақтың соңында, соң жағына болған соң видео түсіріп Е, мен тосындашы. Мен Аха, аха, аха. Мен қалдым. Асықпай жүрмін, ей, еба, артым жаман айналып жүрді ғой. Ебай, достар, біз Е, пробка қалмай жүрсейші. Бізде Алиш, Алиште права жоқ, Платон екеумізде права бар. Қазір біз ақша жинап жинап машина алатын боламыз. Бұл қалай қалай кетті. Осы серверде Кімнің автобусы мощный? Менікі. Осы Менікі. серверде, достар, осы серверде кім ойнайды, бізбен бірге видеоға түскісі келеді, сол никін жазып кетсін. Free Fire, то есть Мә, Фаерде мына Пупа. жер нефтем осы деген. Матадағы, сосын анау недегі, Дискордтағы нелерді Вообще, салып кетіңіздер, көтіңе короче. тіреліп болып кетті қой. Никтеріңізді. Е, мына жер нефтем осы. Hello, hello, can you hear me as I scream your name? Hello, hello, do you need me before I fade away? Is this a place that I call home to find what I've become? Walk along the path unknown. We live, we love, we lie. Deep in the dark, I don't need the light. There's a ghost inside me. It all belongs. Ақша берді біреу. 40 мыңдай ма, сондай. Банктен ба? Е, е, атпа. Е, маған 100 мың берді, прикинь. Қойшы. Біреу. А, маған да 100 мың берді. Е, ма, менде 176 мың. Е. Тоқта. Е, мен шын айтып отырмын. Менде 104 мың 176 500 мың. теңге бар менде. Менде 176 мың. Менде 104 500. Менде Е, 120. ма, кім берді? А, жо, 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 сағат сайын беріп отырады ақша, айтпақтай. По идее, Кет, сол. тағы да бір істеп келейік. Ақша істеп келейік. Е, банктен Иә, емес, дос, машина иә, алған. достар, біз нететін болдық, короче, Васланнан бір ваз алатын болдық. Соған кетіп бара жатырмыз, достар. Менде 338 мың, короче, 200 мыңдық бір ваз бар, соны алатын боламыз. Қазір жарысып бара жатырмық, достар, Батон екеуміз. Кім жеңеді екен, комментарийға жазып кетіңіздер сразу. Әйтпесе болмаса пистолетпен атамын мен екі жақта. Атшы, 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 Аликош, атшы, атшы. Аликош, ат. Давай, Ат, кім аты? Алиш, ат. Е, ба, менде жоқ. Алиш, ат, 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 ат. Ап! Тупой. Ана жерден шыға сал. О, о. Е, күтіңдер, е, күтіңдер, жігіт жабу керек, жігіт жабу керек, күтіңдер. Қалай атады, е? Ата алмай жатырмын ба? Левый мышкамен атасың, левый мышкамен көздеп атуың керек, по-моему. Е, басылмайды менде, басылмайды. Иә, сол мотоциклде басылмайды что-то. Иә. Е, мен ка F1. Е, біреу суда жүр, барамыз е. Қылмысшы судан ең. Аналар қысқаша жолмен баратыр, ах мал. Біз кім деп ойлаймыз? Давай, давай, бас, бас, батыл. Здесь дрифт кетті. Бас, батыл. Алиш, давай. Ха! Жалғыз қалдық. Қада. Құрттан, құрттан. Ана жеттен біздің машина Давай, мотоцикл давай, шыға алмайды, бас. мотоцикл шыға алмайды осы жеттен, Алиш, мотоцикл шыға алмайды. Пока, пока, чао, джиги. Е, просто Е, бірінші базарға барайық, жігіттер. Е, просто халық Е, басып сразу бас салонға бара салайық. Е, сразу бас салонға бара салайық. Е, жай базарға барайық бірінші. Е, сразу. Базарға барып, бірінші сатып алмайсың ба, е, мотоцикліңді? Мен сатып алдым ғой. Сатып жібересің деймін. Сен маған бәрі тұра. Е, тоқтай, жо, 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 ең бірінші Вассалонына барайық, мен Жигули ала алмаймын ба? Сосын төртеуміз бір Жигулиге мінгесіп аламыз да, сендердің мопедтеріңді сатамыз, сосын қайтадан барамыз. Әйтпесе сендер мопедтеріңді сатып жіберсеңдер, жаяу жүреміз да ана жақта. Логически Сатып тұрмын мен. ойлансаңдаршы. Логически На всякий ойлансаңдаршы. случай тұра берсін бізде мопед. Ой, мен Е, орысша сөйлейді. Неге наетпен айналма жолмен жүрдім, базарға барам деп ойлап қалдым. Базарға кетіп қалдыңдар ма сендер? Жоқ, Біз жоқ, бас жоқ, салонға жоқ, баратыр. жоқ, жоқ, жоқ. Бас салонға қаяқта екенін білмеймін мен. Қорқпа, қорқпа, құламайсың. Бол, бол, бол! Құрттан. Бас салонға бірінші жету керек. Е, болды, біз мына жаққа бір қуысқа кіріп кеттік байқамай. Сендер жеңдіңдер. Все, сендер ұттыңдар. Сен жеңдіңдер, сендер, сендер, сендер жеңдіңдер. Е, әйтпесе просто е, мен жарысу үшін просто болмай қалды. Сендер бірінші бастап кеттіңдер еще. Е, нечестно. давай. А, мотоцикл құлады. Құлаған жоқ, құлаған жоқ. Ей, кетті, поздно уже, поздно уже, поздно. Давай, қайтадан шығар. Е, қыр, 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 қыр. Мен айдаймын, мен. Е. Ей, е, жизнь аз, е, 33 ақ қалды. А, ой, жүрмей қалды. Отыр, давай, отыр, отыр. Ей, Жүр, сүйшенді, мә. е, Вассалон қаяқта анау? 55 Айтыңдаршы. мыңға қандай машина бар? Вассалон қаяқта, Бас айтыңдаршы. салон, бас салон. Либо бір бір А? Бас салон ат тұр ғой. Е, Сонда тұр. Мә. А, болды, Не Вассалон бар қаяқта екенін білем. Келдіңдер ме, болыңдаршы. Ка. Біз не істеп жүргенімізді көрсең сен. Батон. Атпашы, Олег Құш. Өлтіресің қазір. Е, жизніміз аз, е, бір бірімізге атпайық. Кетші бар. Алигош, сенде қанша ақша бар? 55 мың. 55 мың. Ренжімен, сенде не жоқ екен. Ақшаң жетпейді екен жеге. Келдіңдер ме, зай, Ка, баратырмын, қайда ка, жүрсіңдер? баратырмын, ка, баратырмын. 160-пен келе жатырмын ка. F11 мен қарап тұрамын картадан. Иә, біз әлі ана қалаға енді кірдік. Ол мен көп беремін. Сікпесеңдер, бас салонға келіп алдыңдар ғой. Мына шеше тұрайыншы. Достар, Ай. міне осылайынан жеттік. Ал енді қай машина екен? А, достар, ол Лә, кірдік деп арзандық қойсыңдар, машина бас екен. салонға кіріп алыпсыңдар ғой уже. Достар, энтерді басып аламыз, достар. Е, ой, алдым жиги. Е, маған тюнингті алған түрін берді. Қараңдар. А? Қара, маған тюнингті алған түрін берді. Прикинь? Ай, гө, гө, отырыңдар. А, ну, да, отырыңдар, е, отырыңдар, е. Хромированный ғой новый. Е, бой, отырыңдар, е. Аликош, сен, ой, Алиш, саған жетпейді ғой, сен мопедіңді сатып келейік барып. Алиш, сен мопедіңді сатып келейік. Ка, Қалай сатады? Отыр, кеттік базарға. Болсайшы, бош. Отыршы. А, базарға апарады қазір. Е, машина. Базардың қай жақта Е, екенін машина. білесің ба? Иә, білемін, білемін. Машина құтты болсын демейсіңдер ма? Е, ой. Машина құтты болсын, жосайшы. Машина құтты болсын. Адыше. Маған өтсінші. О, ортақтас машина айдап білмейтін ақ. Е, е, е. Е, мынау қуады екен, е, мынау Жигули. Е, қотам, қотам. Қотам. Қотам деймін ғой. Маған тюнинг алған түрін берді негізі, өзім ка бұ настройка жасау керек. Кім, е, қалпына келтіруді басып отырған қайта қайта Е, ой, достар, жақсы болды. Е, баспаңдаршы, қалпына келтіруді өзім басамын. Е, базар жоқ, қатты жүреді екен анау. Блин, кім басып отырған қалпына келтіруді қайта қайта Тыныш отырыңдаршы. Е, Аликуш, қойшы. Е, Алиш, айтшы. Мен емес, бас дейді оның. Алиш, қойшы, по-братски. Е, батон, қойыңдаршы. Е, ей, дрифт жасап барайықшы ертең. О, е, кәдімгі адам ұқсап жолмен жүрейік. Ей, блин, кім жасап жатқан? Е, нормально. Ей! Ойнаңдаршы, менде қатып жатыр. Е, біреу просто қайта қайта қалпына келтіріп басып отыр. Сен баспаңдаршы, менде қатып жатыр деймін. Өзі басып атқан жоқ пе случайно болсын? Е, мен айдап отырмын ғой, Қуаныш. Давай, сатыңдар. Сен айтып жатқан жоқпын мен негізі. Мәш, қатты ау, қатты. Мопед, давай, сатыңдар, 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 сатыңдар. Мен қайда келіп тұрайын? Ей, түс, Алиш. Алик уже есік Қатып таппайды жатыр екен. менде. Ондай асықпай жүре берейік былай қарай. Тоқта, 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 тоқта. Мынау БМВ қандай? Мынау БМВ қанша тұрады екен, е? Бәле, 100 000 теңгеге сату керек, ёб твою мать. Нені? 450 теңгелік затты 100 000 теңгеге сату керек. Ә, не істейміз енді? Е, мен мына машина алайын деп отырмын. Қалай? Мына машина алсам қалай? Қай, күтші. Қараңызшы. Қас, күтші. Түс, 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 батон. F26. Мына машина алсам қалай? Мына машина алсам. Е, армандамашы. 77 миллион, сен 55 мың Сатып алу. теңгемен не алайын деп жүрсің? Е, анау кімге бере салмайсың ба, дос? Аликушқа бере салмайсың ба мотоцикліңді? Е, мә, мә, уақытша ала тұр, уақытша ал. Қалай сатады бұны? Білмеймін. Е, е, F3-ті басасың да, білмеймін. Мына жаққа сатшы. А, жоқ. Достар, қалай машина Мен мына машина, сатады? мынандай машина жақсы көремін ғой. Иә. BMW-лар, BMW-лар. Е, давай, болды енді, болды. Иә, достар, біз енді машинаны алуға келдік. Алсын. Ей, түс. Менікіне тюнингті алған түсті, оларға көрейік, қандай машина түседі екен. Достар, біз үйде үйде түсіріп отырған. Маған алынбады. Енді жатып жатыр, сондықтан ақырын. Қалай алады, е? Аласың, аласың, сатып. Enter'ді басам ба? Иә, Enter'ді басасыңдар, Enter'ді. Enter'ді басасыңдар, алынады. Алынбайды. Алынбайды. Не үшін алынбайды? Менікі сатылымда деп тұр, сата аламын, сата аламын, сата аламын. А, сендердің анау мопедтерің сатылмады ғой. Е, Кукай, сен сатып алсайшы. Мен вообще не істеймін сосын? Ана Жигулиңді сат. Сонда да орын жоқ дейсің ғой. Е, короче, бүйтейік, осымен видеоны аяқтайық, келесі сериясында көреміз. Қалай қарайсыңдар? Иә, достар. Ойнамай ақ қойшы. Осындай кезде істемей қалды. Ойнамаңдар. Е, достар. Арасына Е, жаман Ей, екен сол. Е, жамандамаңдар ерекенсің. Достар, осымен видео аяқталды. Сіздерге ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, Мына машина не пәл? келесі бөлімін көргілеріңіз келсе, лайк басып, давайте.